Туне он Кырымда махкеме шикает апелляцион махкеме солып кечкен. Риана Куламетова бізін ветандашымыз шикает махкемеге берген. Білеміз бұйылның сентябрь айында олар немінде тінту болып кечкен ве анасы яқаланған, қызы яқаланған, бабасы яқаланған ве одан да әвел оның қардашы Герай яқаланған. Білеміз бөле вазиет шынды қырымда, ама асыл да тунелінке махкеме насыл олып кечті Риана ханымның қорчалайджысы Рустем Кәмилев не айта бұ меселеге келіңіз дүңнейік. Рассмотрели апелляционную жалобу. По факту рассмотрения решение, вернее, постановление суда первой инстанции оставлено в силе. Риана Зикиевна признана виновной. Вот, и назначен соответствующий штраф в 1000 рублей. Вот. Конечно же, доводы наши, которые были изложены в апелляционной жалобе, суд не услышал, Верховный суд. Судья по накатанной, по шаблону выдал решение через 3 минуты. Конечно же, все нормы, которые мы указывали, нарушены. В частности, статья 6, 7 Конвенции по правам человека, Европейской конвенции по правам человека. Вот, несправедливый суд. Все ходатайства также были отклонены. Хочу напомнить, что 4 сентября сего года семья Куламетовых полностью, как скажем, в полном составе, или же большая часть, была подвергнута административным взысканиям. То есть это отец, это мать Зарема Куламетова, которая в тот день была выкрана фактически с своего, так скажем, места, где она проходила свое наказание, так скажем, привлеченное к 250 часам исправительных работ. Вот. И также Риана Куламетова была привлечена к административной ответственности в размере 1000 рублей. Зарема Куламетова в размере 1000 рублей. И Зики Куламетов отсидел вот, административный арест. То есть мы видим, что это давление было на семью, вот, и брат Рианы Куламетовой вынужден был вообще переехать из Крыма, так как постоянно был под преследованием определенным. Более мәліметтерінің Риана Куламетованың қорыджысы, ұқық қорыджысы Рустем Кәмилев бізге берді. Біз ісе шынды скайп вастасынен Риана ханумнен бағландық, ве асылда махкеме насыл олып кечті, ве боле харарны бекледі ма, нечен махкеме ойс харарны деніштірмеді, бұны білмеге тұрышаджамыз. Селам алейкум, Риана ханум. Алейкум салам. Сабаларыңыз хайырлы олсын. Риана ханум, тунеун сізін апелляцион махкемеңіз олып кечті, сізні шикаетіңізні махкеме бақты. Асылда махкеме насыл олып кечті, ве насыл харар чықарылды Рустем бей бізге сейір еттік видеолевхада тариф етті, харар деңішілмеген. Ама бекледіңіз мұсыз, харар деңіші жек, яда йоқ, ве насыл харар бұғалва пара жазасы сізге берділер? Пара жазасы бір бен күміш. Бірінші махкеме сентябрь айында кечті, ве мені қабатладылар. Русча айтайым, пропаганда, либо публичное распространение террористической символики. Оле адлы бір статья. Менім интернет сайфемде 2008 сенеде кечірілген Курбан Байрам ақында видео таптылар. Хатырлатайым, бұл Украина девлетейді. Ве бұл себептен бір бен күміш жаза берілді маға. Небін ісе Ахмечет шерінде кечті дава, апелляцион махкеме олып кечті. Бізде затен әбетте хаким қарарыны деніштірмеді, әбетте біз оны беклемедік, чүнкі белі
будавалар насыл битежегіні чоқтан белі бізге. Он үшін біз, біз тарафқа бұ іш кечірежек менім тарафыма и ве жезам йохатежеклер, денестежеклер, біз оны ну, асылда беклемедік. Риана ханым, я асылда бақып сейір етіп отырамы, сіздің хорантаңызға өле бір полис хадимлерден, ФСБ хадимлерден, ЦП хадимлерден, білмеймін, өле бір бақыш, ең баштан тінтуф олып кеште еңізде, герай ағаңызны яқаладылар, ғалва 10 күнге әпіске алынған еді, сон да бір керек келіп, одан әвел, тінтуф олғанда анаңыз бір тесір еткен сөзлер сан кедерсін, полис хадимлеріне айтып, оны 250 сат, жемат мәжбүри ішлерге чалыштырдылар, әнді сон, әнді о ішлер бітеджекте кені де тінту болды, сон бабаңызны яқаладылар, 5 күнге әпісті алдылар, сізіні кені де 1000 рублеге штраф қойдылар. Сіз насыл чүшінесіз, ненен бағылы боле диққат сізіні хорантаңызға? Білесіз, менде бұл олайлар менімнен, я да менім айлемнен айрыжа бағылы дегіл, чүнкі мен білесем, бүтін мұсылман халқымнен бағылы. Біз көреміз, ағаларымыз абсханеге отырталар. Оның үшін пек чоқ балачықлар бабасыз өселер, бабасыз бұялар. Қадынлар ағайсыз қалалар, ана бабалар өз әвлиятларсыз қалалар. Оның үшін бұл айрыжа менім айлеме, яда маға бөле бір диққат жоқ. Чүнкі біз мұсылман оларақ біріншіден ислам бойынша яшамаға тырышамыз. Ве бүтін біздің фікірлеріміз, бүтін біздің дұйғыларымыз исламнен бағылы. Мен білесем, оларға бөле ши керек ме? Олар сілер, біз олар кібі түшінейік, олар кібі яшайық. Олар кібі мүмкін олса, бұл социал страничкада там отыражам, яда бөле видео бақажам. Егер мен башқа түрлі өз фікрім олса, оларға оле керек ме? Оның үшін бұл себептен бізге бөле бір басқы десем, мен өзіме көрем. Ве башқа мұсылманларға, қырым мұсылманларға. Риана ханым, я асылды көреміз, соңғы жылдары Русия Қырымға кіргенінден башлап, Қырым татарларға қаршы, мұсылманларға қаршы бұл басқаларын сайысы күн-күнден арта. Асылды насыл сіз түшінесіз, бір кесек әнді жинайы ішлер ашылды, мемури ішлер ашылды, бұларнен әпісінен бұл рус әкеметі не істей, халқымызны қорқызмақ істей ме, не істей асылды, сіз насыл түшінесіз? Асылда бақсаңыз, мұсылман халқы әп бөлі қиыншылықларынен чоқ бағланайды, чоқ қиыншылықлар көрді. Тінтулар, сүргінліклер, абсхане веда башқа бір пек чоқ шейлер кечірді. Меселі, бізім халқымыз 1944 сенеде сүргінлік көрді. Біздің биталарымыз, қар бабаларымыз оқадар қиыншылық көрді. Вагонларда айванлар еріне қойып, Қырымдан шығардылар, сүргін еттілер. Оның үшін тек бүгін башталмады, не онда башталмады. Бұл бір мәселе мұсылманларға бек чоқ бақыт назад, как сказать, в общем, давно, да, производятся такие дела против мусульман. Ве бүгінде біз көреміз, бүтін дүния мусульманлары бөле алда қалдылар. Ама иншалла Аллахның сөздері Құранда бар, о бізге айта ки, аз чық сабыр етіңіз, иншалла әрші еріне кележек. Ве әрші дүзілтежек, иншалла. Риана ханым, асылда білеміз,
Шынды сонки вақытларда да яңы далға интернет далғасы. Ве чоқсы шынды ачылған давалар интернеттен бағылы. Бірі 2008, 2010, 11 сенелері япқан бір мәліматларға оларын тапалар. Ве башлайлар бо террористик, бо экстремистик, бо да бір шидеп давалар ачма. Кімін апіске алалар мемури апіске 5, 10, 12 күнгеджі. Кімселерге штраф пара жазасын берелер. Асылда сіз насыл түшінесіз, не үшін Русия үкіметі бұ интернет васталарына өле бір диққа тайыра, өле көз ташылай? Доғыр айтасыз, террористлер ве экстремистлер Русияда бар, башқа мемлекетлерде де бар. Бөле шынды бір бевір айтайым, біз бөле вақытта яшаймыз, бек чоқ бөле шелер, ярамай шелер бізім янымызда кечіле, япыла. Башқа, меселе қатырлатайым, яқында Керч шерінде мектепіні патлаттылар. Патлатқан адам 18-інші яшында бір яш бала. Дава өле бір сессіз кечті. Асылда бек чоқ диқат өзіне чекмеді. О, тарафтан, со стороны властей, да, скажем. Біраз рус тілінде де қошайым, бағыштаңыз. И башқа бір... Бұ олайлар бізім Қырымда кешкен. Даже далеко идти не надо, да? Яда Ахмечит шерінде бір тарафта да бір адам евге кіріп, бір апайыны балачықнен евлеріне кіріп өлдірді. Бір-екі дәне полицей адамлары келіп тұтқыладылар максимум. Башқа бір ши япмадылар. Енді біз бағамыз мұсылман тарафларға насыл бір бөле внимание. Бізім халқымызға, мұсылманларға айт олса, бір қаш дәне автозаклар, бір 5-10 дәне машиналар, 20-30 дәне формалы ве туфекли адамлар, соқақларыны қапаталар, оле бір устрашающий вид япалары. Бізім халқымыз, мұсылманларымыз қорықсын деп, ве вот насчет социальных сетей, это тоже одна из выражений точки зрения, да. И вот, допустим, я по моему делу, я посчитала, ну вот увидела я видеоролик, это был праздник, я поделилась этим видео, то есть и за это меня наказали, за то, что я думаю не так, как они, за то, что я считаю вот это видео для меня приемлемым, но для них это неприемлемо. И вот, допустим, сейчас Facebook, ВКонтакте, да, башхабр социаль интернет сайфелер, мүмкін язмаға, ос фікріні айтмаға. Олар онын үшін бек обозляются. Оларға оле керекмей. Онын үшін о тарафтан бек чоқ көреміз адамлар, я да абсханеде бір 5-10 күн қалалар, я да бір штраф берелер оларға. Вериана ханум, енді бүгін біздің шынды сейір еткен ветандашларымызға бұл гүзел саба не тілер едіңіз, не айтар едіңіз? Біріншіден қатарлатма істейім, Пейғамбер саллаллаху алейхи вассалям бізге айтты ки, бүтін мұсылман халқы бір беден кібі, бір ері ағырса, бүтін беден ағырмаға башлай, сыжақ көтеріле. Бізде мұсылман оларақ оле олмақ керекміз. Бір едині беден кібі. Келіңіз чете қалмайық, халқымызға зор заманда дестек олайық.
қиын заманларда бір-бірімізге ярдым етмесек, бірсі ярдым етмес. Оның үшін мен генч оларақ, геншлерімізге айтмақ істейм, бізім қартларымыздан бір бақып, орнек алмақ керекміз. Аллах Тааля әпіңізден разы олсын, ве бүтін япқан ішлеріңізге ярдымчы олсын, ве мүмкін олса, сөзімні бітірмек істейім Аллахның сөзінен, Құрандан. Аллах дейік ке бізге, «Инна маал аусри юсра» бүтін қиыншылықлардан сон еңгілік келеджек, иншалла. Алла разы олсын. Чөк сау олың, Риана ханым. Гүзел вәйдің күнлер сізге тілейім. Біз ісе сағыл телесер жілер эфирімізні девам етеміз.